қияметтің күнінде қылкөпірден өтерде осының бәрі оңай болмайды. Соның бәрін еске алу керектігін және ертең біздің жүрегімізде болып жатқан нәрсенің бәрін Алла хабардар екенін, Алла қаласа кешіріп ізгілігіне бөлейтіндігін айтып келді. Және ол күн сені ешкім құтқара алмайды және сен өзіңді құтқара алмайсың деп келді бірінші ант. Бұл Торық сүресінде екі ант бар. Екінші антта екінші мәселе айтылады. Торық сүресінің екінші анты ода да өзіне келгенде қайтарушы ант, аспанмен ант етіледі дейді. Қайтадан ант басталды. Аспанмен басталды. Аспан Аллахтың жаратылысының ішіндегі ең үлкені. Біздің төбеміздегі нәрсенің бәрі аспан. Сол үшін Алла Құранда айтады: "А'антум ашадду халқан амис-сама", сендердің жаратылыстарың күрделі ме жоқ аспанның жаратылысы күрделі ме дейді. Айдаладағы бір жаман Тойотаны көрген кезде, ой, японстар жұдырықтай болып басылып ойламайтын нәрсесі жоқ деп таң қалған адам, аспанды көріп, жұлдызды көріп, субханаллахты бір айтуға жарамағандығы соқырлығы да. Соқырлығы да. Сол үшін Алла Құранда айтты: "Валақад зарa'на ли джаханнама катиран минал джинни вал инс". Дозаққа жындар мен адамдардың көбісін жараттық, дозаққа олардың көбісі дозаққа түседі дейді. Алла сақтасын көпшіліктен дозаққа түсіп кетуден. Олардың сипаттары лахум қулубун ла яфқахуна биха. Оларда дозаққа түсетін жүректері болады, бірақ түсінбейді. Лахум а'юнун ла юбсируна биха. Олардың көздері болады, бірақ көрмейді. Лахум аданун ла ясмауна биха. Олардың құлақтары болады, бірақ естімейді. Улаика кал ан'ам. Олар мал сияқты. Бәл хум абал, малдан да төмен. Улаика хумул ғафилун. Міне олар бейғам, өз-өздеріне жан ашымай өмір сүріп отырған адамдар дейді. Аллах көз берді. Кеше болмаса бір мәни суды қараңыздаршы, соның ішінен жылтыратып көз шығарып қойыпты. Қазір сен шелектегі суға қарап тұрған кезде, ішінен екі көз бақырайып қарап саған қарап қыз шалқыңнан түсіре ме? Қанша көз отырдың арада? Қолыңа бадам ұстап отырғанда бадам екі құлақ шошайып шыға келсе зәрең ұшып кетеді ғой. Қанша құлақ қалқайып отырдың арада? Аллахтың құдіреті емес па? Бұны Аллахтан Құдайдан қорқуға жеткіліксіз ба? Жоқ, біз өзіміз жаратып алдық па? Біз өзі сөзге түсінуге тіпті ақылымыз кем болып кетті ма? Пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи кезінде Жүбайр ибн Мутайм мұсылман болмай тұрған кезде, мүшрик кезінде пайғамбарға бір жолығайын деп келді. Пайғамбар мешітте намаз оқып жатқан еді. Шам намазында Тур сүресін оқып жатты. Жүбайр ибн Мутайм сыртта күтіп тұрып, мұсылман емес, мұсылмандарға қосылмай. Бірақ ол арабтың тілін түсінетін еді. Пайғамбар Құран аяттарын асықпай оқитын еді. Құран аяттарын тыңдап тұрған кезде бір аят оқылды. أَمَا خُلِقُوا مِنْ غَيْرِ شَيْءٍ أَمْ هُمُ الْخَالِقُونَ أَمْ خَلَقُوا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بَلْ لَا يُوقِنُونَ. Не олар еш нәрсесі жоқтан жаратылған ба екен? Жоғада өздері жаратып алып па? Жоғада төбесінде тұрған аспан мен жерді сол адам жаратып па? Тәкаппар аят көрген кезде айтады да Жүбайр ибн Мутайм: қорыққаннан жүрегім кеудемді жарып шығып кете жатты дейді. Бірден ислам дінін қабылдады. Бірден ислам дінін қабылдады. Біз өзі түсінуді қалдық па? Кіммен ерегісіп жүрміз? Діннен елді бездіру кәпірлердің есебі, тек білімсіз тыңдайды шайтандардың өсегін. Құдайға мінез көрсетіп, аспанға тас лақтырма, аспанға тас жетпейді, басыңа кеп түседі дейді. Кіммен ерегісіп жүрміз орамалмен ерегескенде? Кіммен ерегісіп жүрміз сақалға жабысқанда? Кіммен ерегісіп жүрміз біреуге намазға рұқсат бермей жатқанда? Кім едік біз намазға рұқсат бермейтін? Намаз оқығанда қарамайсың да тиған адамды деп Аллах зекіді оған. Құдай бұйырды намазы. Сен кімсің Құдайдың бұйрығын тоқтататын? Сен кімсің Құдайдың дінін талқылайтын? Сені Аллах неден жаратты? Сол жаратқан нәрсе қайттан кері қайта жүре Құдайдың құдіреті толық жетеді. Сол үшін Аллахтың дініне құрметпен қарауымыз керек. Иман бар адам Құдайдан сөз жетті ме? Сәми'на ва атa'на. Естідім, Аллахтыға да бой ұсындым деп айтады екен да. Имансыз адамға да сәми'на ва асайна. Естідік, бірақ тыңдамаймыз деп айтады екен. Аллах Тағала екінші антты бастады. Бірінші антта біздің жаратылысымызбен қайта тірілетінімізді айтқан болса, екінші антта Аллах айтты: аспан мен өзіне келгенде қайташы аспанмен ант етемін деді. Қайдаға ант келді? Маңызды нәрсе айтайын деп тұр. Екі маңызды мәселе бар екен Тарих сүресінде. Бірінші, біздің жаратылысымыз өлгеннен қайта тірілетініміз, Құдайдың алдына баратынымыз, біздің бүкіл сырымызды Аллахтың алдында әшкере болатындығы, біздің жүректегі жасырын жары нәрсеміз бар Құдайға белгілі екендігі.
Ал екінші антта Аллах айтты, аспан мен өзіне келген қайтарушы, және жаңбыр өзіне барады, қайттан қайтарып жібереді. Бір тамшысын жоғалтпастан. Сол аспаннан біз самолетпен ары бері өтіп кетеміз да, бұлттан асып кете береміз. Бірақ су өтіп кете алмайды. Жерден қанша миллиард тонна су көтерілсе, сол кешікпей қайттан жерге қайтып келеді. Егер ол өтіп кететін болса, біз сияқты ары қарай, онда жер шары күннің көзіне жайған шай орамал сияқты кеуіп біз қурап кетер едік. Аспаннан, жерден көтерген бір тамшы судың кеуіп қалмай, жоғалмай, қайттан бір тамшы жерге келгені Аллахтың бізге деген мейірімі да соны түсінетін күн туды емес пе? Екінші, Аллах жермен ант етеді. Бауырының шөп жабып шығатын жермен ант етеді. Төбемізде аспан тұр, там астында жер тұр. Қайда қарасақ та Құдайдың құдіретін көріп тұрмыз. Сол үшін Аллах Құранда көп аяттар келеді. Қарамай ма түйеге қалай жаратылған? Аспан қарамай ма қалай көтерілген? Тау қарамай ма қалай қазықтай қадалған? Жерге қарамай ма қалай төселген дейді. Оңға қара, солға қара, төбеңе, астыңа бәрі сен Құдайдың құдіретін көрсетіп тұр ғой. Соны көрмегеннен кейін ол соқыр, нағыз соқыр да. Фатиха сүресінде біз айтамыз, ылғи оқимыз. Намазда 32 мәрте Алхамдулиллахи Раббил Аламин. Бізге бұйырған намазда 32, ал одан артық оқуымыз да мүмкін. Барша мақтау әлемдердің Раббысы Аллахқа болсын. Әлем дегеніміз не? Әлем дегеніміз Құдайдан бөлек бүкіл жаратылыс. Әлем дегеніміздің және бір мағынасы белгі, Құдайды таныту үшін қойылған белгі. Аспанда, тауда, суда, жерде, теңіздегі китте, қорадағы итке бәрі Құдайды тану үшін қойылған белгі. Соның бәрі өзіне қаптаған белгінің арасында жүріп Құдайды танымай кету. Енді одан өткен соқыр бар ма? Сол үшін Аллах Құранда айтты: кім бұндай соқыр болса, ақыретте соқыр деді. Аллах болса аспан мен жер мен ант етіп келіп айтты: бұл Құран ақиқат, шындық пен өтірікті ажыратып көрсететін, жақсы мен жаманды, халал мен харамды ажыратып көрсететін Құран кітап деді. Құранға ант етілді екінші мақсатта. Бірінші, біздің жаратылысымыз айтылған болса, одан кейін Құранға. Көп жерде біздің жаратылысымыз бен Құран қатар келіп отырады. Тіпті ең бірінші түскен Құран аяттарында Иқра бисми раббикаллази халақ, оқы, жаратқан Раббың атымен оқы. Аллази халақал инсана мин алақ, ол адамды ұйыған қаннан жаратты деп келеді. Яки болмаса Ар-Рахман, сондай мейірімді Аллах Тағала, алламал Құран, Құранды үйретті, халақал инсан, адамды жаратты дейді. Бұл жерде Аллах біздің бірінші антта өзіміздің жаратылысымызды айтқан болса, екінші антта Құранға көңіл бұру керектігін айтты, оның маңыздылығын. Уама хуа бил хазл, ол Құран әзіл емес. Әзіл емес деп. Әзіл дегеніміз не? Мен қазір біреуге әзілдесем, ол ренжи бастаса, көңілің алмай-ақ қой, әзіл дедім ғой деп қоямыз, енді орысшалап келіп айтқан ғой, не принимай близко к сердцу, пошутил деп қояды. Яғни әзіл дегеніміз, оны көңілге алмай-ақ қойса болады, жүрекке қамдамай-ақ қойса болады. Ал Құран оның антонимі. Бұны жай тыңдап тастап кетуге болмайды. Оны құлақпен тыңдауға болмайды. Оны жүрекпен тыңдау керек. Аллах сол үшін Құранда айтты: Иннаху латанзилу раббил аламин назала бихи рухул амин. Бұл Аллахтан келген кітап, оны Жабриил періште түсірді. Аля қалбик, сенің жүрегіңе дейді пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям. Литакуна минал мунзирин, ескертушілерден болу үшін. Құран жүрекке өтпейінше сен ескертуші бола алмайсың. Сен дағуатшы бола алмайсың. Сен мұсылман бола алмайсың. Құран мынада тұру керек. Бұны жүрекпен тыңдау керек. Бұл әзіл емес дейді. Бұл Құран шынымен адамды көктемізлікке, дозақтан құтқарып жәннатқа кіргізетін нәрсе. Құранға ергендерді бақытты қылатын нәрсе. Біз Омар разиаллаху анхудың қиссасын білеміз жақсы. Қалай болды? Пайғамбарымыз дінді таратып жатыр. Мұсылмандар бір күні 2 болды, бір күні 4, бір күні 10 болды, бір күні 30-дан асты. Мүшриктер ойланып, не істейміз? Бұлар қалай тоқтатамыз? Олай қылайық, бұлай қылайық. Бірақ айтты, пайғамбарды өлтіру керек, Мұхаммедті өлтіру керек деді саллаллаху алейхи ва саллям. Онсыз тыным жоқ. Бұл егер тірі жүретін болса, адамдарды кіргізе береді, өзінің дініне кіргізе береді деді. Қалай өлтіреміз? Әр рудан бір жас адамдар таңдайды.